Здравствуйте, дорогие ученики, а также родители. Мы продолжаем уроки по русскому языку, второй класс, урок 59, где чей дом. Саламатсыздар ма оқушылар, ата-аналар. Біз екінші сынып балаларына арналған орыс тілі пәнінен оқу видеокурстарын жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз где чей дом, яғни кім қайда тұрады. Урок 59 сабағымыз. Яғни мен кәсіби мұғалім емеспін, бірақ ата-аналардың ұсынысы бойынша, сұранысы бойынша орыс тілі пәнінен видеороликтер жазудамын. Сондықтан қатты сынамауларыңызды сұраймын. Ты продолжишь учиться высказывать мнение об информации. Правильно писать сочетания. Жиши, чаша, чушу. Формулировать вопросы и ответы. Сен оқиға туралы өзің ойыңды емін-еркін айта аласың дейді осы пәнде. Және де сөз тіркестерін жаза аласың. Соның мысалдар кездеседі. Жиши, чаша, чушу ережесі де осы бүгінгі сабақта кездеседі дейді. Енді самостоятельная работа. Өзіндік жұмыс. Посмотри на картинку. Кто-то перепутал места обитания животных и птиц. Помоги вернуть животных на месте. Суретке қара дейді. Жануарлар, жаңағы орманда тұратын, фермада тұратын жануарлар орындары ауысып кетті дейді. Соны әрқайсысын өз орнына қойыңдар дейді. В лесу кто? Медведь, обезьяна, овцы на ферме, корова на ферме, куры на ферме, собака на ферме, лиса в лесу, утки на ферме, заяц в лесу, кошка. Все правильно. Теперь упражнение первое. Работа в классе. Прочитай, устно ответь на вопросы. От кого телеграмма? О чем просьба? Спиши последние строчки текста. Почему стоят знаки? Восклицательно, вопросительно. Мы забыли, кто мы есть и что нам пить, что нам есть. Выручайте, приходите и нам срочно помогите. Біздің көмегімізді сұрап тұр. Яғни оған восклицательно қойылады. Ал түсінбеген сұрақ жауап алу мақсатында қойылған сұрақтарға вопросительный сұрақ белгісі қойылады. Второе. Кто должен жить в лесу? В лесу должна жить обезьяна, лиса, медведь. Что помогает им там выжить? Когти помогают, зубы помогают. В основном эти. Следующее упражнение. Давайте ответим на вопросы. Кто должен жить на ферме около дома? Үй маңында фермада кім тұру керек дейді. На ферме должна жить корова, куры, кошка, утки, собака, овцы. Как она помогает людям? Куры дают яйцо, мясо, собака охраняет дом, овцы мясо, корова молоко, мясо дают. Для чего нужны зоопарки? Зоопарки нужны нам, чтобы люди знали в лесу, кто живет. Дети наблюдали. Теперь третий вопрос. Кому и для чего нужно озеро? Как вы думаете, кому нужно озеро? У озера нужно уткам, кусятам. Следующий вопрос. Прочитай текст. Найди ошибка приложения. Объясни правила. Это рыжее, чудное, пушистое животное. Оно живет чаще. Лиса, его пища. Давайте проверим. Правильно. Рыжие. Вот правильно. И вот так поставим. Смотрите. Чушу. Вот правило у нас. Чушу. Жиши, чаша. Правильно. Теперь напиши животных, а рядом определи их описание.
Рыбка что делает? Плавает. Гусеница ползает. Лошадь скачет. Обезьяна прыгает. Коза топает. Собака бегает. Давайте проверим. Все правильно. Айтады, жануарлар жаздайды қасына, олар қандай дыбыс шығарады или қандай іс-қимыл істейді, соны көрсетеді. Ит жүгіреді, собака бегает, рыбка плавает, балық жүзеді, гусеница ползает, құрт жүреді, яғни бауырмен жорғалайды. Лошадь скачет, лошадь секіреді, ат секіреді, обезьяна прыгает, ол да секіреді, маймыл. Коза топает, ешкі аяқтармен секіреді дейді, топайды, тоже сондай мағына. Ал осы енді өздеріңіз осы өткен сабақты қайталап түсінбеген жерлеріңіз болса ютубтың комментарий ретінде жазуларыңызға болады. Мен қолдан келгенше әрқайсыңызға жауап беруге тырысамын. Рахмет, келесі сабақта кездескенше. До свидания. До следующего урока.